Достар, бүгін мен сіздермен бірге кеседе пісетін кекс дайындамақшымын. Ол үшін ең алдымен ыдысымызға жарты стакан айранымызды, 2,5 ас қасық 15% қаймағымызды қосып, жақсылап тұрып араластыра отырып, осының үстіне 10 граммдық разрыхителді сеуіп, тағы да бір мәрте араластырып алатын боламыз. Содан соң бұл қоспаны бөлек дастархан шетіне қоя тұрамыздағы бөлек ыдысымызға 3 жұмыртқамызды жарып аламыз. Жақсылап тұрып араластырамыз. Осының үстіне жарты кесе қантымызды қосып, тағы да бір мәрте араластырамыз. Мінеке, енді осының үстіне жаңағы қаймақ разрыхитель айран қосылған қоспаны қосып, араластыра отырып, енді осының үстіне 350 граммдық ұнымызды бөліп қоса отырып, тағы да әдемілеп тұрып араластыруымыз қажет. Енді осының үстіне қалауларыңыз бойынша жаңғақ немесе мейіз қоссаңыздар болады. Мен енді жаңғақтың 100 граммдай қостым, араластырдым. Осыны енді кесемізге салатын боламыз. 35 минутқа 200 градусқа пісіріп алдым. Алдымен кесемізді жақсылап тұрып сұйық маймен майлап аласыздар. Одан соң жаңағы кексімізді салатын боламыз. Сөйтіп духовкаға жібереміз. Өте жұмсақ, әдемі болып шықты. Бұндағы қосылатын керекті заттардың құрамын менің описание бөлімінен көре аласыздар. Мен жазып кететін боламын. Мінекей, кексіміз дайын болды. Жұмсақ, әдемі болып шықты. Ыстық шаймен жесеңіздер өте керемет болады екен. Каналыма тіркеліп, лайк басып, комментарий қалдыра кетіңіздер. Баршаларыңызға үлкен рахмет.